Наурыз ескіден тойланып келе жатқан молшылық пен берекенің бастауы болған төл мерекеміз. Әр мейрамның өзіндік орны бар, десек те Наурыз мерекелердің төресі. Ұлыстың ұлы күні барлық адамдар бір-біріне ақ тілек айтудан бастағанды жөн көрген. Барлық болмысы жалпы әйелдік табиғатқа жақын сияқты көрінеді. Барлығының бастауы көктемді басталатын сияқты болады. Оның үстіне біздің жаңа жылымыздың өзі Наурызда келеді ғой, 22 Наурызда. Соқтан біздің түркі халқының жаңа жылы да осы көктемде келеді. Соқтан көктемге адамдар үміт артады. Көктемнен көп жақсылық күтеді. Табиғаттың өзі бүршік атып, гүлдеп жемісін беріп жатады. Адам да сол табиғатпен кіндігі бір бөліп тастауға болмайды. Сондықтан көктемнің өзі шуақты елге жайлы болсын, аспаннан жауып жерден берсін дейді ғой. Сондықтан жемісті берекелді егініміз мол болатын жыл болсын деп тіледім. Мінекей амандықтың көктемнің алғашқы күндерін қарсы алып тұрмыз. Бірақ десе де айналамызда ақұлпа қар ақмамыққа оратып тұр. Бірақ бұл жаңа көңіліне көктемді Наурыз айын сағындыртқандарға еш әсер ете алмас. Жалпы табиғатта дана ғой, бәрін ойластырған. Жаңа қақаға жаңа бір қиындықтан кейін бір жеңілдіктің болатыны сияқты, сонда бір ызғарлы қақаған суық қыстан кейін мінекей жадырап көңілді көктем әкеліп отыр.